Қазақ телевизиясының ардагері Қайнар Олжай 65 жасқа толды. Белгілі журналист, жазушы, публицист өзінің еңбек жолын газеттен бастаған. Кейін телевизияның биігіне шыққан тұлға. Тәуелсіздік алған кезде шетелдерден алғаш рет репортаж жасаған журналистердің бірі. Қайнар Олжай көрермен ықыласына бөлінген көп хабарлардың да авторы. Мың бір мақал, деген екен, солай болған тіл, сөз мерген, ілік септігі сынды бағдарламалар әлі ел есінде. Қазақстан телерадиокорпорациясында талай жыл түрлі басшылық қызметтерді атқарды. Еңбегі еленіп, ТМД журналистер конфедерациясы сыйлығының лауреаты, ел президенті грантының иегері атанды. Ресейдің, немесе Түркияның, немесе тағы бір елдердің бір шоу бағдарламаларының көшірмесін жасалып жатқан уақыт болды. Сол кезде Қайнар Олжай бір тың өзгеріс алып келді. Өзіміздің табиғатымызға тән, өзімізге жақын тақырыптардағы сондай бір шоу бағдарламалар ойлап шығарды. Соның бір несі тілге байланысты да бағдарламасы болды марқұм Бейбіт Құсанбекұлының жетін. Жаңағы мен айтып кеткен мың бір мақалдың өзде бір керемет жаңалық болды. Ол өзімізде бар қазақ сөзінің мықтылығын көрсететін бір керемет бағдарлама болды. Сосын Қайнар Олжай тұңғыш деректі фильмдердің сериалын жасаған адам.